көрермен мен тыңдаушының көңілін табу үшін балалар сахнаға шығарда тынбай дайындалады. Жанарлары жарықтан ада болғанымен жастарындардың әуенге деген әуестігі басым. Сондықтан да бұл Островский атындағы зағип және шала көретін балаларға арналған мектеп-интернатында 10 жылдан бері музыкалық оркестр жұмыс істейді. Мен 7-ші сондай класстарда оркестрға қатыстым. Ұрмалы аспаптарда ойнадық көбіне. Бізде сыныпта көп оқушылар қатысады, балалар қатысады. Мектеп бойынша да ондай үйірмелер өте көп. Тек қана оркестр емес, драма, басқа да үйірмелер де өте көп. Қызығушылық бәріне бар. Қазір мұнда көзінде ақауы бар 200-ден астам бала білім алып жатыр. Оқуды бітірген түлектер көбіне музыка саласынан өз орындарын табатын көрінеді. Жыл сайын республикалық қалалық байқаулардан жүлде иеленіп жүрген білім ордасы балалардың шығармашылық қабілетіне жіті көңіл бөледі. Музыкаға деген өте жақын балалар. Әрине, қазір жалғыз біз оркестр емес, бізде ансамбль, скрипканың ансамблі, баянның ансамбльдері, домбыраның ансамблі, қобыз. Кружогы бар, осында кружок тұрды. Біз қазір осы балалар үшін, ата-аналармен сөйлесіп, осы балаларға осындай бізге керек әрине, балалардың сұрауы бойынша. Десе де интернат жанынан құрылған оркестр сахнаға жалға алынған аспаптармен шығуға мәжбүр. Бұған дейін қолданылып келген инструменттер ескіріп, тозығы жетіпті. Оркестрге жетекшілік етіп жүрген дирижер Серік Нұртазин шығармашыл топтың мұндай кем-кетігін барынша білдіртпеуге тырысады. Ол балалардың игілігі үшін өзінің студент шағынан жинап келген аспаптары мен тәлімгерлерді машықтандырып жүр. Оларға жасаған еңбегің көрінеді. Сосын өзіңді бір үлкен сезімге пайда болады. Адам рухани демаласын да осы балдарға, осындай балдарға үйреткенім. Енді қазір контрабас, жаңаласақ деген ойымыз бар. Шертерлерді, сосын прима деген аспаптар бар. Аса таяқтарды бәрін осылар жөндесек. Мектептің мұндай мұқтажын естіген Қорқыт қоғамдық қоры қайырымдылық кеші ұйымдастырып, одан жиналған қаржыға музыкалық аспаптар сатып алуды көздепті. Концертке зағип балалардың өздері де қатысып, қазақ күйлерін көрермендерге орындап берді. Бүгінгі сатылған қаржыдан мына балдарға аспап алайық деп отырмыз. Енді айта кететін мәселе, бір жас бала, 16-дағы бала, өзінен жинаған ақшасынан мына балдарға контрабас домбыра алып берді. Енді мен оған өте қуаныштымын, өйткені осы мына Қазақстанда сондай балдар болғаны, мына өзіміздің Қазақстанның болашағы зор деп ойлаймын. Қордан бөлек кешке қатысқан көрермендердің ішінен оркестрге қымбат аспап сыйлаған жомарт жандар да табылды. Енді жеткіншектер құны 200 мың теңгеге дейін бағаланатын контрабас домбыралармен күй шертіп үйренетін болады. Наз Кенбайтілес, Рашид Якупов, Әсет Құмдақбаев, Алматы телеарнасы.